Елімізде құрылыс, ауыл шаруашылығы салаларында білікті мамандар тапшы. Сондықтан жастарды кәсіптік техникалық білім алуға бағыттау қажет. Қызылорда облысына барған сенат депутаттары Жалағаш ауданындағы индустриалды аграрлық колледждің ұжымымен кездесті. Сапалы кадр әзірлеу үшін оқу орындарының материалдық техникалық базасын жақсарту керек. Бұдан өзге мұғалімдердің біліктілігін арттырып, жұмысшы мамандық иелерінің жалақысын көбейту қажет. Парламентте қабылданған бірқатар құжаттарда бұл мәселе кеңінен қамтылды, дейді халық қалаулылары. Осы Жалағаш ауданындағы орта арнаулы оқу колледжімен таныстық, басымен таныстық, біршама жұмыстар атқарып жатыр екен. Әлде де осы проблема мәселелер көп екен. Ол проблема материал техникалық база, айлық мәселесі, ғимарат мәселесі, тағы тағысын.